20-30 жылдан кейін бізді не күтіп тұр? Жаһандану жағдайында болашағымыз қандай болмақ? Келешек көзге қандай болып елестейді? Оның жарқында сенімді болуы жаңа буын өкілдерінің қолында. Бүгінгі бағдарламада Дарина Мамырова, талабы таудай көшбасшы. Әрқашан көбірек іс жасасам деймін. Кез келген салада табысқа қол жеткізгім келеді. Мен оны істей аламын. Барлық адамдардың мүмкіндіктерін сауатты пайдалану өте маңызды. Менің ойымша осылай ғана мақсатқа жетуге болады. Самых главных целей. Дарина Мамырова Алматыдағы Халықаралық Мирас мектебінде дипломдық бағдарламада оқиды. Экономика саласындағы болашақ зерттеуші. Robocon Games чемпионатында роботехника бойынша мектеп командасының капитаны. Батылдық қорабы қайырымдылық акциясының бастамашысы. Я родилась в городе Алматы. Моей семье 5 человек. Алматы қаласында туып өстім. Отбасымызда 5 адам. Анам, әкем, әпкем, інім және мен. Менің атанам экономист ғалымдар, бала кезімнен ғылымның осы саласына қызығамын. Бала кезімде өте белсенді болдым. Сондықтан бала бақшада балалар ұйықтап жатқанда тәрбиеші мені оқуға үйретті. Осыдан болар мектепке бір жыл ерте бардым. Мені 5 жастан бастап қабылдайтын мектепке берді. Онда 2,5 жыл оқыдым. Содан кейін ата-анам мираста оқытуға шешім қабылдады. Осында оқуға келгенде маған өте қиын болған еді. Ағылшын тілінен өте жақсы болдым, бірақ қалған пәндер нашар болды. Сондықтан маған көп оқуға, еңбектенуге тура келді. Мектепте сүйікті пәнім математика еді. Ата-анамның қызмет саласына байланысты экономикаға да қызығатынмын. Қазір өмірімде экономика мен математиканы байланыстырып, осы екі саланы біріктіргім келеді. Совмещать эти две области. Мен әрқашан инновацияларға, жаңа өнер табыстарға және басқа да зерттеулерге қызығатынмын. Playing jazz. Playing jazz. Smoothie. Making smoothie. Технология очень облегчили нашу жизнь. Я считаю это великим. Технология біздің өмірімізді айтарлықтай жеңілдетті. Бұл ғылымның үлкен жетістігі деп санаймын. Инженерлік инновациялық технологиялармен байланысты көптеген курстар мен жарыстар бар. Мені осы сала қызықтырады. Тоғызыншы сыныпта физика пәнінің мұғалімі маған Халықаралық ақпараттық технологиялар университеті ұйымдастырған халықаралық жарыстар туралы айтты. Идея маған өте қызықты болып көрінді. Өйткені мені робототехника, машина жасау және барлық ұқсас салалар қызықтыратын. Сондықтан мен бұл идеяға қатты құлшындым. Бірінші жылы сол команданың капитаны болдым. Была капитаном команды. Нужно было освоиться. Поэтому мы заняли... Халықаралық жарыс болғандықтан 25 командадан тұрды. Бірақ біз тек 7-ші орынға ғана ие болдық. Кейіннен 10-11-ші сыныпта тәжірибе жинадық. Көп күш салдық. 2 жыл қатарынан республикада 2-ші орынға ие болдық. Года подряд мы занимали вторые места по республике. Robocon это масштаб. Robocon бұл ауқымды ойындар. Онда екі команда жарысады. Олар екі роботты құрастырып жасайды. Біреуі виртуалды оператормен басқарылады, ал екіншісі автоматты. Бұл роботтар микросхемалар жүйесі негізінде құрылады. Сондықтан жоғары нәтижелерге қол жеткізуге болады. Роботтың өлшемін үйлестіру, габариттерін, мүмкіндіктерін, салмағын біріктіру өте қиын, бірақ біз мұны жасай алдық. Екінші орын еленіп, республика бойынша тек бір командаға жол бердік. В целом, участие в таких соревнованиях – это огромный опыт, потому что подготовка занимает очень много. Мұндай жарыстардан тәжірибе жинадым. Өйткені дайындық көп уақыт талады, әрі көп күш кетеді. Әрине, мұндай іс-шаралар болашақ үшін өте пайдалы. Бұлай байқауға, жарысқа қатысу маған мектепке көп көмектесті. Соревнование, можно сказать, очень помогло мне в школьной деятельности тоже. Очень часто от других людей я слышала. Мен басқа адамдардан менің мақсатшыл екенімді көп естеймін. Бірақ бұл алған беттен қайтпайтын мінезге көбірек ұқсайтын сияқты. Я хочу всегда делать как можно больше. Әрқашан көбірек іс тындырсам деймін. Кез келген салада табысқа қол жеткізгім келеді. Мен оны істей аламын. Каждый год в нашей школе проходит... Жыл сайын біздің мектепте конференция өтеді. Біріккен ұлттар моделі. Онда әрбір оқушы қандайда бір елдің делегаты немесе қандайда бір комитеттің төрағасы бола алады. Онда отырыстарды өткізу тәртібін, елдердің ұстанымын, әрине болып жатқан түрлі жағдайларда қалай әрекет ету керек. Осының бәрін білуге тиіссің. Сондықтан комитетті басқару үшін 2 жыл жұмыс істеу қажет болды. 9-шы сыныпта конференцияға жаңа қатыса бастағанда делегат болдым. Экономика жағынан аз дамыған елдің делегаты болдым. 10-шы сыныпта менде мықты республиканы таныстыру мүмкіндігі пайда болды. Ал 11-ші сыныпта экономикалық қаржы комитетінің төрағасы болдым. Я всегда осознавала значимость благотворительности. Әрдайым қайырымдылықтың не екенін түсінетінмін. Біз мектепте батылдық қорабы деген шара өткіздік. Бұл ең ауқымды акциялардың бірі болды. Мен оған көп күш салдым. Шараның негізгі идеясы обырмен ауыратын балаға адамдардың ойыншық сатып алуы болатын. Акциядан кейін біз жинағанымызды, дәлірек айтқанда, қамқор адамдар сатып алған заттарды өзіміз алдық. Шараның нәтижесін мен өз көзіммен көрдім. Акция сәтті өтті. Басқа адамдардан мұндайды мүлде күтпеген едім. Сондықтан мұны алдағы уақытта да жалғастырғым келеді. От абсолютно разных людей. Поэтому я бы хотела продолжить это в будущем. Он 11-ші сыныпты алтын медальмен аяқтап, 12-ші сыныпқа бардым. Бұл IB бағдарламасы бойынша бітіру сыныбы. Бұл бағдарламаға оқуға мен байыппен қараймын. Ол 11-ші және 12-ші сынып, яғни 2 жылға созылады. Только которые реально нужны, и по ним задания, и они только знают точно, что они будут делать, и все. У них именно то, что им нужно для универа, и типа для их карьеры, и у них еще есть хороший каунселор. Это да, это реально. Школа жизни, видишь? Это все моральная закалка. Каждый студент может выбрать 6 предметов. Әр оқушы 6 пәнді таңдай алады. Әрине, бұл оған өте қызықты және оның болашақ мәнсабында пайдасы бар объектілер болуы керек. Пәндер деңгейі бойынша бөлінеді. Стандартты әрі тереңдетілген пәндер де бар. Менің пәндерім тереңдетілген деңгейде математика, экономика және ағылшын тілі. Ал стандартты деңгейдегі пәндер физика, орыс тілі және бизнес. И бизнес. Окей. Мұнда қараңызшы, мұнда қуат көзі бар екен. Және 2 терминал, бірі сары, енді бірі қызыл. Өтініш, жалғап жіберіңізші оларды. Лампаға назар аударыңызшы, олар бұрынғыдай жанып тұр ма, әлде басқаша ма? Резистордан ау деймін, мынау баяу жанып тұр. Мен Лондондағы бакалавриатқа түскім келеді. Себебі мені осы сала шабыттандырады. Бұл саланың келесі оқуым үшін қандай мүмкіндіктер бере алатынын білем. На момент поступления в университет мне будет 17,5. Университетке түсер кезде мен 17,5 жаста боламын. Сондықтан алғашқы жылдары ата-анама жақын болсам деймін. Кейін алыс елдерде ақшта ғылыми мәнсабымды жалғастырғым келеді. Соединенные Штаты. В 12 классе я поняла, что... 12 сыныпта мен мектеп президентіне дауысқа түскім келді. Мұғалімдер менің бойымда көшбасшылық қасиеттер бар екенін жиі айтатын. Лидерские качества. В нашей школе можно голосовать 6 класса. И... Біздің мектепте 6-шы сыныптан бастап дауыс беруге болады. Мен де 6-шы сыныптан бастап осы шараға қатыстым. Сондықтан осы салада көп білімім болды. Басқа кандидаттардың сайлау алды компаниялары кім жеңгенін, кімнің жеңілгенін және неге ұтылғаны әлі күнге есімде. Менің осы оқу жылын барлық оқушылар үшін барынша жемісті және қызықты ету үшін түрлі шараларды ұйымдастыруда шын мәнінде бірдеңені өзгерту үшін жеткілікті тәжірибем мен білімім бар. И интересно для всех учеников. Бізде осы жылға қандай жоспарлар бар? Әрине, біз оқушылардың қаншалықты талантты екенін білеміз. Сіздерге өз таланттарын көрсете алатын барлық мүмкіндіктерді бергіміз келеді. Қайырымдылық мақсатында көп көрмелер мен концерттер өткізгіміз келеді. Мен дауысқа түсемін деген шешімге келгенімде оқушылар осы жылдан бастап не қалайтынын білуді шештім. Әрине, біз университеттерге түсу үшін арнайы тесттердің маңыздылығын түсінеміз. Сондықтан сабақтан кейін IELTS, SAT, TOEFL бойынша арнайы дайындық сабақтарын енгізгіміз келеді. Сонда Гарвард, Колумбия, Брауновский сияқты жоғарғы оқу орындарына түсе алатын адамдармен үнемі кездесулер өткізгіміз келеді. В таких делах очень важно, чтобы вас знали. Мұндай істе оқушылар сіздің мүмкіндіктеріңізді, ұстанымдарыңызды білгені өте маңызды. Сіз олар үшін не істей аласыз? Осының арқасында бірден жеңімпаз кім болады, кім жеңілетіні түсінікті болады. И становится понятно, кто победитель, а кто нет. Я считаю, что людей объединяют общие амбиции, общие взгляды. Менің ойымша, адамдарды ортақ көзқарастар мен құндылықтар біріктіреді. Сондықтан бұл сізге қандайда бір жобада адамдар тобын табу керек болса әрқашан көмектеседі. Масштабный или не масштабный? Я бы не сказала, что... Мен бұл жерде қандайда бір психологиялық тәсілдер рөл атқаратын айтпаймын. Барлық адамдардың мүмкіндіктерін сауатты пайдалану өте маңызды. Менің ойымша, осылайша ғана мақсатқа жетуге болады. Чтобы вместе достигать самых главных целей. Раз, два, три. У нас есть традиция во время предвыборной кампании проводить различные акции. Это делается для того, чтобы... Бізде сайлау алдындағы кампания кезінде түрлі акциялар өткізу дәстүрі бар. Бұл кандидаттарды жақсы білмейтін оқушылар үшін жасалады. Осы жылдан бастап өз қалаулары мен өтініштерімен бөлісуі мүмкін. Әрине, біз бұған көп көңіл бөлеміз. Бізді кіші сынып оқушылар мен орта сыныптардың оқушылары білгенін қалаймыз. Сондықтан біз барынша қызықты акцияларды өткізу үшін көп көңіл бөлдік. Можно больше интересных и действительно захватывающих акций. Я считаю, что отличительная черта нашего поколения – это желание изменить. Менің ойымша, біздің буынның ерекшелігі олардың өз айналасындағы әлемді өзгертуге ниет етуі. Мұндай қасиет үлкен адамдарға қарағанда менің құрдастарымда жақсы дамыған. Бұл өте жақсы. Осындай адамдардың арқасында біздің адамзат шын мәнінде жаңа биіктерге жете алады. Бұл өте маңызды деп есептеймін. Осы қасиеттерді бойымда сақтауға, дамытуға тырысамын. Менен үлкен емес жас адамдар шын мәнінде өмірде биікке жетеді. Бірдеңені өзгертеді. Достигает высот в жизни. Я понимаю, что это то, чего я хочу от своей жизни. Ближайшие планы – это поступить в топовый университет, после этого получить степени магистра и доктора. Менің болашаққа жоспарым жоғарғы оқу орнына түсу, одан әрі магистр және PHD доктор дәрежесін алу үшін жақсы оқу орындарында білімімді жалғастыру. Сонымен қатар ғылымда жаңалық жасағым келеді. Ғылым саласын өзгертіп дамуына өз үлесімді қосқым келеді. Егер мен мұны істей алатын болсам, үлкен мақсатқа қол жеткізгенім. Я в целом достигну, пожалуй, самую большую цель своей жизни. Я родилась и выросла в этой стране. Мен осы елде, осы қалада туып өстім. Сондықтан бұл жер мен үшін өте қымбат. Мен шетелде барлық қажетті дағдылар мен білім алуды қалап едім. Я использую их на благо развития Казахстана. Это действительно то, что я хочу сделать в своей жизни. Мектеп көшбасшысының сайлауында Дарина өзінің ең жақын бәсекелесіне бірнеше дауыспен жол берді. Бірақ сайлау алдындағы науқанға қатысу оған болашақ жобаларда қажет болатын тәжірибені жинады. Дарина өзінің қоғамдық қызметін Лондондағы жоғарғы оқу орнына түсуге белсенді дайындықпен ұштастыратын болады.